Ал Алматы қаласы мамыр бір ықшам ауданының тұрғындары үйлерінің астында орналасқан емхана жабылсын деп талап етуде. Көп қабатты үйдің тұрғындары пәтерлеріне жету үшін ұзын сонар кезекте тұрған науқастармен ұрысып, иық тіресіп дәлізден әзер етеді екен. Ал карантин уақытында жағдай тіптен ушығып кетті дейді тұрғындар. Тұрғындар 90 түрлі сырқатпен келетін емделушілердің бірі коронавирус алып келсе, үй ішімізбен ауырып қаламыз ба деп үрей үстінде отыр. Түшкіріп, жөтеліп, терапевтке келетін оқастар көпқабатты бұл үйдің тұрғындарымен бір есіктен кіріп, бір есіктен шығады екен. 75 шаршы метр жерде орналасқан, қуықтай үш бөлмелі пәтерде. Нөмір 18-ші қалалық емхананың амбулаториясы орналасқан. 20 жылдан бері Әуезов ауданы әкімдігі мен денсаулық сақтау басқармасына арыз жаудырып келген пәтер иелері. Бұл мәселені шешуге шенділер құлықсыз деп отыр. Акиматтың представителі келді, бізге не айтты? Бізге көш кетіңіздер деді. Санитарно-эпидемиологический норма бойынша осы здравоохранениенің бұндай мекемелерде міндетті түрде отдельно вход болу керек. Ондай өздеріңіз көріп тұрғанда ондай ештеңке жоқ. Тұрғындар карантин жағдайында арақашықтық сақталмайтын, бетперде кимейтін науқастармен алысып шаршадық дейді. Себебі өз үйлеріне жету үшін пәтер иелері ентірескен кезектен әзер өтетін көрінеді. Бұл жағдай ешбір санитарлық талаптарға сай келмейді. Соның салдарынан балаларымыз аулаға шығып ойнаудан қалды деп отыр. Міне уже 2012-2013 осы жанымызда поликлиника салынады, көшіп кетеміз деп, одан бері мен тағы да 7-8 жылдан асып кетті. Мекеменің бас дәрігері бізге телефон арқылы аумағы 4000 шаршы метрден астам бір ауысымда 100 адам қабылдай алатын жаңа емхана соғылатынын, оған жоба сметалық құжаттар дайындалып жатқан жеткізіп, сөзін мұна құжатпен дәлелетті. Алайда құрылысқа жауапта Әуезов ауданының әкімшілігі бұл жұмысты жыл сайын сағызша созып келеді дейді халық. Айтуларынша, емханаға деп белгіленген жерлерде араға біраз уақыт салып, коммерциялық нысандар пайда болатын көрінеді. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.